Ассалаумағалейкүм, қайырлы кеш, алдарыңызда Серікжан Біләшұлы. Әр күні кешкі сағат 9-дағы Facebook-тегі тікелей эфирімізді жалғаймыз. Бұл эфиріміз YouTube, Instagram, Twitter-ге де жолданады. Ендіше бүгінгі сұхбатымыз. Орталық Азия елдері, әсіресе Қазақстан Республикасы, Қытай Халық Республикасынан алған адамның ақылы да жетпейтін, санаса шаш дәжетпейтін, сұмдық жойқан қарызды қалай қайтарады. Егер алда жалда біз кешегі әлемдік ақпараттан естіп жариялағандай, Қытай компартиясының қазіргі басшысы Си Цзиньпин тақтан тайдырылатын болса, онда Қытай компартиясы тұтасымен биліктен кете ме? Қытайда Совет одағы сияқты үлкен саяси өзгеріс немесе формациялық өзгеріс бола ма? Әлде Қытай мемлекеті тас-талқан болып, жік-жік болып, басқа да одақтас елдерге немесе республикаларға бөліне ме? Ондай болған жағдайда Қазақстанның Қытайға қарызын қайтармай қоюға мүмкін бе? Осы туралы сіздерменен сұхбат өткіземіз. Әрине, Қазақстан, Қытай, Ресей, Америка, Сауда Арабиясы және мұнай соғысы, қаржы дағдарысы, коронавирус осының барлығына тақырыбымызды жеткіземіз деп ойлаймыз. Ендіше, құрметті бауырлар, онлайн көріп отырған болсаңыздар, егер менің дауысым естіліп тұрса, мына микрофонды бүгін тағы бір жаңалауға тырысып көрдік шұқып әрі бері. Шұқтап көрдік жаңадан бері. Естіліп тұрған болса, онда лайк басыңыздар. Даусым жақсы естіліп тұр ма? Бір емес кеудемізге екі микрофон тағып ап шығып отырмыз. Естіліп отырса, лайк басып беріңіздер. Ай, рахмет, рахмет, Алла разы болсын. Дәл қазір онлайн 85-89 адам көріп отыр екен. Ендіше лайк басып, бөлісіп, жора жолдас, туыс туған, құданың құдасы, құйрықтың сорпасын бәрін көруге шақырарсыздар. Бізге сіздің қолдауларыңыз өте маңызды. Жақсы. Міне бүгін Қытайдың әлемдік ақпаратқа жіберген тағы бір коронавирустан кейінгі сойқан дүрбелеңі Қытай басшысы Си Цзиньпинге жасалынып жатқан ақпараттық шабуыл. Бұл туралы таңғажайып оқиғалар болып жатыр. Осы кеше біз және алдыңғы күні бұл ақпарат жариялағаннан бері батыстың ірі ақпарат құралдары да бұл туралы дабыл қағып, ойы оңға санасы санға бөлініп отыр. Ал Си Цзиньпин бұл туралы қазірше үнсіз отыр. Әсіресе Қытайдың айналасындағы көрші елдер, Тайван бар, тағы басқа Жапон медиалары да бар. Бұл туралы әлеуметтік желінің өзінде ең қызу тақырып, бірі коронавирус, екіншісі Еуропадағы өлім-жітім, үшіншісі осы Қытай басшысы Си Цзиньпиннің тақ мәселесі болып тұр. Бақталастар тақталастың мәселесін қозғауының сыры неде, қыры неде? Қытайдағы Си Цзиньпиннен кейінгі билік иесі Уан Чишан және Қытайдың премьер-министрі Ли Кэчан тағы Уан Ян үшеуінің кеңейтілген саяси бюроның үлкен жиналысын өткіземіз деп әлеуметтік желіде бейресми хабар таратуы, ал Қытайдың үкіметтік арналарында немесе медиаларында бұл туралы дым айтпай отыруы бүкіл әлемді әбігерге салып отыр. Қазірше әлемдегі ең ірі ақпарат құралдары бұл туралы ләм-мим демей жағашпай отырғанда бар, бірақ әлеуметтік желідегі аузы дуалы білгірлер мен әулиелер қазірден бал ашып естері шығып отыр. Әрине, Си Цзиньпиннің тақтан кетуі біріншіден Орталық Азия елдеріне өте пайдалы болу бек мүмкін. Әсіресе Қазақстан сияқты Қытайға кіріптер елде Си Цзиньпин сияқты темір қолды басшының кетуі Қазақстанға мүмкін дем алып алатын бір мүмкіндік беруі мүмкін. Білесіздер, Қытайдың Қазақстандағы екі рет елшісі алдыңғы жолғы Джан Хан Хуй, осы жолғы Чжан Шяо, бұлардың барлығы да бейне Қазақстанға жіберген Қытайдың елшісі емес жаушы сияқты, тіпті өздерін осы отар елдің колонияның колониялы немесе губернаторы жандарымыз сияқты сезініп, жаман үйдің қонағы билейтіндей айғайлап, есіре сөйлеп, бізге сес көрсетіп, айбарын көрсетіп отырғанын баршамыз білеміз. Әлеуметтік желіде бұл туралы қаншама тақырып көтерілді, бірақ елші елден қуылған жоқ. Ресейліктерге ақыл айтамыз деген Қытайдың елшілігіндегі жайбір хатшы, мен Ресейде, егер Ресейдің басшысы болсам, бір айда Ресейдегі бюрократияны жояр едім деген бір ауыз сөз үшін елден қуылды. Ал қаншама Еуропа мен басқа елдердегі Қытай елшілері ескерту алып елден тайдырылып, орнына басқа адамдар келтіріліп жатты. Тек жаман үйдің қонағы билейді деп елшіні төбемізге көтеріп алған осы қазақпыз ғана. Біздің нашарлығымыз ба, әлде момындығымыз ба, жуастығымыз ба, жоқ әлде Қытайға кіріптер болып отырған бейшаралығымыз ба, Құдай біледі. Қалай болмасын,
Буганга дейін Дэн Сяопиннің жолымен біз кедейміз, халқымыз көп, біздің халқымыздың 800 миллион ауылда тұрады, жер егеді деп зарлап келген Қытайдың Си Цзиньпин заманына келгеннен кейін тіпті шетелдерге әскер жібере бастауы, Сирияда қақтығысқа қатысып күрттерді қолдауы, мына жағынан күрттерді қолдап біздің түбі бір түрік бауырларымызды бүйірден қысуы, өкпеден сығымдауы, ал Қазақстанға қарызды молынан беріп, тіпті кейбір проектілерді орта жолда тоқтатып, тіпті біздің жерімізге ауыз сала бастауға тырысуы, Қытайдағы жасап жатқан өзінің ата бабасының ежелгі мекенінде жасап жатқан 3 миллион қазақты қыспаққа алу, бұның барлығы Қытайдың аждаһасының қазаққа қарап азуын ақситқаны деп білеміз. Қысқасы, бұл көрші бізге тым жайлы болып тұрған жоқ, әсіресе Си Цзиньпиннің тұсында. Ендіше Си Цзиньпин тақтан кете ме, кетпей ме? Бұл туралы біз бұдан бұрынғы хабарларымызда берген болатынбыз. Ендіше ол ескі хабарымызды қайталамай, қазір жаңа анализімізді айтамыз. Біріншісі, Си Цзиньпин тақтан кеткенімен Қытай Компартиясы құламауы бек мүмкін. Оның орнына Си Цзиньпиннен гөрі сауатты Қытайдың иероглифтерімен әріптерін көбірек танитын тағы бір дүлей таққа міну бек мүмкін. Себебі ежелгі коммунистер жүйеде қаншама сауатсыз болса, қаншама дүлей болса, өзінің жоғарғы басшыға қаншама ләббай бегім деп құлдық ие деп отырған осы табан жалағыштарменен жаңағы жағымпаздар билікке келетінін білесіздер. Ал Совет одағының басшыларды әбден алжып, естерінен кетіп, мәлкілдеп біткенше тақта отырғанын білесіздер. Ал сол алжыған басшы неге тақтан кетпейді, айналасы неге оны кетірмейді дегенде, бұл да сол қызыл жүйеден қалыптасқан бірін бірі аңдыған кландардың жаңағы сол алжыған басшының сол алжып отыра беруіне мүдделілігі деп ойлауға болады. Си Цзиньпинде де солай, оның айналасында дәл қазір сол Си Цзиньпин кезінде жаңағы бұрынғы миллиардерлер, қолдан жасалған коммунист миллиардерлермен жаңағы жер асты жер үсті байлығына және мемлекеттік кәсіпорындарға ие болып, аяқ астынан шекесі шылқып, аяқ астынан жоқ жерден байлыққа ие болған Қытайдың магнат миллиардерлері, яғни Си Цзиньпиннің өзінің кланы дәл қазір Си Цзиньпин сияқты адамға мұқтаж болып отыр. Си Цзиньпиннің құлауы олардың барлығының басынан бағының тайының белгісі. Ал екінші бірі, Си Цзиньпинді кетіру Қытай Компартиясының өзін өзі сақтап қалу болу бек мүмкін. Мысалы, Мао Цзэдун кеткеннен кейін оның орнына Хуа Гаофэнь келді. Хуа Гаофэнь де сол Мао Цзэдунның тек қана жаңа табанын жалаумен, Мао Цзэдун айтса болды, тек қана Мао Цзэдун айтса болғаны бәрі дұрыс дейтін ұранменен ол Мауға жаққан болатын. Ал сол Хуа Гаофэнь билікке келер келместің өзінде мәдениет зор төңкірісін ол түбегейлі жоя алған жоқ. Ашық реформа әкеле алмай, ашық шындыққа бет бұра алмай, ол тек қана Маудың ісін жалғастырушы болды. Ал нағыз Қытайдағы қатал реформаны Дэн Сяопин келді. Маудың кезінде саяси сахнада үш рет домалатылып, үш рет түрмеге түсіріп, үш рет қайтадан билікке келген Дэн Сяопин үшінші ретінде Қытайдың генералдары мен генералиссимустары, әсіресе Е Жяньян бастаған реформашыл генералдардың көмегіменен Қытай Компартиясының билігіне келді де Мао Цзэдун бастаған культурный революцияны, яғни мәдениет зор төңкірісі деген адамзат тарихындағы ең сұмдық қырғынды бірден тоқтатты. Мао Цзэдунның тоқалы Чжан Чинді сол кездегі Қытайдың мәдениет зор төңкерісі басқару группасы деген группаның басты болған Чжан Чинді және оның қоластындағы төрт кісілік төбені талқандады. Сөйтіп 80 миллион адамның жанын жалмаған мәдениет зор төңкерісін аяқтатқызып, түрмеге жабылған Қытайдың интеллигенциялардың тірі қалғанының бәрін атақ абыройын қызметін қалпына келтірді. Сол Дэн Сяопиннің кезінде аш Қытайдың қарны тойды, жарлы Қытайдың иіні киімге жарды. Сол Дэн Сяопин Қытайды анығында байытты. Ал сол Дэн Сяопиннің айлакерлігіменен ақырын жүріп анықпас дейтін саясаты бұл күнде Си Цзиньпиннің тұсында жоқ болды. Дэн Сяопин өзін елге әлсіз көрсетті. Оның саясатын Қытайлар Таугуаң Яңхуй дейді. Яғни тым жарқылдамай, тым ашыққа шықпай, көлеңкеде көмескіде жүріп, біртіндеп жаңағы өзінің артығын жасырып, өзін әлсіз көрсетіп жүріп баю тәсілі болатын. Дэн Сяопин шын мәнінде Қытайды байытып кетті. Яғни коммунистік дара билеушілік бір партиялық жүйеге негізделген батыстың жабайы капитализмінің екеуін біріктірген құбыжық қытайлық ерекшелікке социализм дейтін адамзат тарихында жоқ құбыжық жүйені Дэн Сяопин ойлап тапты. Сол Дэн Сяопиннің кезінде Біріккен Ұлттар Ұйымына Американың сол кездегі мемлекеттік істер бас хатшысы Кессингердің көмегіменен сол кезде Қытай Республикасы, яғни қазіргі Тайвань, қытайша айтқанда Чжунхуа Мингуо, ағылшынша айтқанда
жаңа Қытай Республикасы болып, Біріккен Ұлттар Ұйымының өкілі болып тұрған Тайванды Біріккен Ұлттар Ұйымынан шеттетіп, Қытай Халық Республикасын Біріккен Ұлттар Ұйымына апарған кезде Дэн Сяопиннің сөйлеген бір сөзі бар болатын. Ол кезде Қытайлар реформа есік ашу деп батыстан 0% кредиттерді алып, және азшылық ұлттардың дініне рұқсат етеміз, мәдениетіне жазуына рұқсат етеміз деп, сол жерде жасайтын ежелден сол өзінің ата-бабасының мекенінде жасап отырған 3 миллион қазақтың мектептерін ашып беріп, радиосын, газетін жаңағы қалпына келтіріп жатқан кез. Дәл сол кезде, сондай бір заманда Дэн Сяопиннің Біріккен Ұлттар Ұйымында сөйлеген сөзі де жұрттың есінде бар. Ол айтады, Қытай ешқашан зорекер болмайды, шеттің жерін басып алмайды, өзгеге өктемдік жүргізбейді. Егер Қытай компартиясы немесе Қытай Халық Республикасы ертеңгі күні зорекер болып, өзгеге әділетсіздік істейтін болса, онда бүкіл дүние жүзі халқы Қытай халқымен бірлесіп, ол билікті аудару керек деп айтқан. Дэн Сяопин бұл сөзді қалай айтты? Тура сол сөзі бұл кезде келіп отыр. Қытайдың өктемдігі мен зорлығы әсіресе айналасындағы әлсіз аңқау елдерді қарызға буып, зор өсіммен қарыз төлетіп, қарызын төлей алмай қалса, порттар мен жерлерін, аэропорттарын алып жатқаны әрлеріңізге белгілі. Бұдан бұрынғы лекциямызда Қытайдың айналасындағы кедей елдерге қарыз беріп, жерлерін тартып алғандығын білеміз. Алысқа бармай-ақ қояйық. Өзіміздің мынау Тәжікстанның өзі қазір таулы Бадахшаннан тұтасымен айырылып отыр. Өзіндегі ең үлкен алтын кенін Қытайға беріп үлгерді. Қытайлар қазір Тәжікстанның біраз әскери нысандарына дейін билігін жүргізеді. Екіншісі, Қырғызстанның Қырғыз ұлттық темір жолын Қытайлар сұрап отыр. Атамбаевтың кезінде қырғыздарды да қарызға бөктіріп кетті. Мына тұрған өзбектің бір тиын қарызы жоқ деп разы болып жүруші едік, өзбек өз ағамыз деп. Мына өзбектің жаңа басшысы кетті, ол да өзбектің атынан қарыз ала бастады. Ал қазақтың қарызы шашынан көп. Білесіздер, ақша жапырақтан көп, қарыз топырақтан көп дейтін заман осы болып тұр. Біздің қарызымызды біз түгіл, біздің шөбереміздің шөбересі де қайтара алмайтын болса керек. Батыстағы сорылып, қурап қалған мұнай кеніштері ол өз алдына. Газымызда, мұнайымызда Қытайдың 30 жылдық соруы барысында бітіп таусылудың аз алдында тұрса керек. Ар жағын бір Құдай білмесе, біз де білмейміз. Ал ендіше біз қарыз болып кеттік, енді біздің ұрпағымыз Қытайға құл болмасына кім кепіл? Уранымызды оны алып болды, енді жерімізге көз алартып отырған. Ендіше қалай болмасын, Си Цзиньпиннің құлауы қазақтарға бір жақсылықтың белгісі болуы мүмкін. Кем дегенде ондағы 3 миллион қазақ жақсы күн көріп, лагерлерден болса фашистік концлагерден тірі шыққан, аман шыққан туысын көріп, бір мәресәре болу бек мүмкін. Қазақстанда жасап жатқан 500 мың Қытай қазағы, 62 жылы көшіп келген 200 мың отбасы, ары берсе Қазақстанда 3-4 миллион қазақтың Қытайда туысы бар деуге болады. Қытайда қазақ Қазақстанның қазағына жат емес. Оны біз Астанада заңсыз түрде үйге мақта болып барымталанып кеткен кезде кезекті бір сотымызда Қытайда қазақ кім деген лекциямызда айтқанбыз. Серікжанның соты, Серікжан Біләшұлының соты деп іздесеңіздер YouTube-тен онда табасыздар. Қытай ежелден орта жүздің Найман-керей уағының жері болатын. Ол негізі сол Ерен қабырғаның ең шығысы, жер жәннаты Жетісудың ең асыл бөлігі сол жерде қалды. Біздің арғы 2500 жыл бұрынғы атақты Үйсін патшалығымызда сол арада ежелгі ғұн мен көк түріктің орда құрған жерлерде сол жерде, яғни ол қазақтың ежелдің ежелінен ата бабасының өз жері. Онда жасап жатқан қазақта ешқайда немесе өзге планетадан барған жоқ, сол өзінің ата бабасының жерінде жасап отыр. Ал ендеше Совет одағында 1916 жылы азаматтық соғыс болғанда, 22 жылы ашаршылық болып 2,5 миллион қазақ қырылғанда, 1916 жылы атақты албан қарқара көтерілісі болған кезде, 31-33 жылы сталинді қырғында 4,5 миллион қазақ қырылғанда, 36-37 қазақтың бүкіл қасқасы мен жайсаңын, қаймағын қырып тастаған сәтте, сонда шекара аймақтағы Өскемен жақтан қашқан аздаған Ашамайлы керей менен наймандар, ал Талдықорған төңірегінен қашып барған Қаңлы мен Жалайыр, албан мен суан барлығы бар. Керек десең, Қытайда анау ту батыстан Адайда барып Қытай жерін паналаған, ал Бураталаның төңірегінде мынау Жезқазған Қарағандыдан барған қыпшақтарда жасайды. Тіпті анау ту сонау жердің түбіндегі Шымкенттен барған қоңыраттарда Қытайдың мынау Қорғас кеденінен ары қарай Сайрам көлінің бер жағында жасайтындығын білесіз. Ары қарай сонда Қытайда кім жоқ дейсіз? Қытайда бәрі де бар. Сол қазақ осы Қытайдағы сырттан Совет одағынан қашып барған қазақ тұтас сонда жасайтын қазақтың 10%-ына да жетпейді. Яғни өз жердегі 90% қазақ өзінің 77 әкесінің ата-бабасының қонысында отыр. Ендіше Си Цзиньпиннің тақтан кетуі мәлім деңгейде сол жердегі қазақтарға бір жақсылық болатыны мүмкін. Бірақ бұл менен Қытайда формациялық өзгеріс болып, билік бәрі ауысып, компартия бір-ақ күнде әйел болып кетеді деуге келмейді.
Себебі компартия сатанизм, яғни шайтанның жолын ұстанады. Совет одағы компартиясы қандай сатанистер болса, бұлау Қытайдың компартиясы да тура сондай сатанистер. Тіпті бұл Совет одағының компартиясынан гөрі әлдеқайда бай, бақауатты және капитализмнің барлық қыры мен сырын, қулығы мен сұмдығын бәрін үйреніп алған нағыз албасты сатанистер болып отыр. Тіпті батыстың экономикасын, олардың жарна базарын бәрін меңгеруіне ырқына алған жоғарғы технологияны меңгерген тек бұл үлкен сойқан сатанист болып отыр. Білесіздер, Маркстың өзі университеттің екінші курсында оқып жүрген кезде өзінен жас үлкендеу еврей қатынның етегіне бас ұрып, сол сатанистердің жаңағы арбауына ілесіп кеткендігін білесіздер. Маркстың әкесіне жазған бастапқы хаттарында сізді Иса Христос қорғасын десе, ал соңына ала Исаға қарғыс болсын деп хат жазғаннан оның сол замандағы ең жаңа ағым болған сатанистердің жаңа тұзағына ілінген білесіз. Сол Маркс құрған нағыз құдайсыз сатанистердің ілігінде жүрген бүгінгі Қытай компартиясы Си Цзиньпинді кетіру арқылы өздерін қайтадан аман сақтап қалуы мүмкін. Немесе Си Цзиньпинді кетіру арқылы тұтас адамзаттың, әсіресе Америка мен Еуропаның Қытайға деген наразылығын тоқтатып, сөйтіп өздеріне жасалатын саяси қысымнан аман қалуы мүмкін. Яғни Си Цзиньпин бұл жерде өздігінен өз еркімен кете қоймайды. Себебі ол жан бермей жаңағы тақтан тайғысы келмейді. Себебі Қытай компартиясының билігіне келгеннен бастап оның екі қолы білегіне дейін қанға малынған, әсіресе бұрынғы өзіне қарсылас болады-ау дегендердің барлығын түрмеге тоқытқан Си Цзиньпин шын мәнінде Қытайда биліктен кететін болса оны тек қана ажал күтіп отыр, және оны жеңіл жай ажал күтіп тұрғаны жоқ. Әрине оның о дүниелігін айтпаймыз, біз тек бұл дүниелігін айтып отырмыз. Ал енді шын мәнде Қытай компартиясы осы Си Цзиньпин кеткеннен кейін 100% жақсы болып демократияға ауысады десек, онда ол надандық болар. Себебі Мао Цзэдун мен Дэн Сяопиннің екі арасы, ортадағы басқаларды Джоу Цзяньді немесе Хуагоуңды айтпай ақ қояйық, ол ортада билік басқарған Хуяобаң деген басшыда болды. Бұлардың барлығы шын мәнде реформаны түбегейлі жүргізе алмады. Әсіресе Джоу Цзяң мен Хуяобаң Дэн Сяопиннің қатты ықпалынан шыға алмай кетті. Джоу Цзяң солтүстік Кореяға қашып барып сол арада жан тапсырды. Хуяобаңда ары қарай көп дүние істей алмай кетті. Бұлардың барлығы Мао Цзэдунның кезінде теперіш көрген, өзінің таланты менен талабын іске асыра алмаған бейшаралар болды. Ал Дэн Сяопин билікке келгеннен кейін батысқа жағу үшін демократ болып бетперде жасап алғанымен 89 жылы Пекинде болған студенттердің шайқасы кезінде 10,000 студентті бір түнде қырып тастап Пекиннің қалың алаңын қызыл қанға бояғандығынан ол да сол беті Нобель сыйлығын ала алмай кетті. Нобельді армандап өзінің ұлтын құрбандыққа шалған жоқ, әсіресе өзінің командасы болған Қытай компартиясының амандығы үшін және мемлекетінің амандығы үшін Нобельді тәрк қылды. Ал қаншама саясаткер бар, Нобель аламын деп ұлттық мүддесін сатып жүрген саясаткерлер де әлем тарихында аз емес. Және өздеріңізге белгілі, бір кезде Қуандық Шамақайұлы профессор ғалым ағамыз менің үй қамақта отырған сотты болып жатқан кезімде мені де Нобель ұсынған болатын. Ал мен үшін Нобель сыйлығы тек қана иттің мойнына таққан қарғыбаудан көп ары не бері емес. Бере жатса алмаймын деп айтпаймыз, бірақ беру үшін қандай да бір саяси талаптарын қойса, оған келісе қоятын біз жоқ. Себебі Нобельді алған сатқын да бар, Нобельді алған атақты ғалым да бар. Нобель алғанның бәрі әулие болып жәннатқа кіреді деген сөз жоқ. Ондай пәтуаны да естіген жоқпыз. Сондықтан Нобельге біз де қызықпаймыз, сол Дэн Сяопин сияқты. Сол Дэн Сяопиннің заманында Қытай компартиясы өзінің ең керемет бір заманын өткізді. Алтын ғасыры болды, бірақ Дэн Сяопинде қолғанға малынған нағыз қанішер, қандықол коммунист еді. Яғни Мао Цзэдунның қанішерлігін аяқтағанмен Дэн Сяопин екінші бір қанішерлік заманды бастады. Өздеріне қарсы шыққан бейуаз студенттерді қолында темірдің сынығы болмағанына қарамастан қырып тастады. Бұл кезде батысты жағалап жүрген сол замандағы өркіш дегендер, Уаңдан дегендер сол замандағы Пекиндегі студенттер наразылығының нағыз өкілдері еді. Осы кезде батысқа қашып үлгерген шыны бар, өтірігі бар демократ қытайлардың біразы сол кезде қашып кеткендер болады. Әрине қашқан демократтармен қоса қытайлар өздерінің шпиондарында өтірік демократты батысқа қашырып жіберген белгілі. Батыстағы демократ қытайлардың бірімен бірі алысып, бірімен бірі жалаласып, қараласып, тоқтаусыз соғысып, шайқасып жататында содан. Ол себебі Қытай компартиясының қолы о жаққа да созылып болды. Қалай болмасын,
Маузудоуның қанышер заманын аяқтатқан Дэн Сяопинді сондай бір әйей періште деуге келмейді. Ол да коммунистердің екінші бір қанышер заманын бастап кетті. Әсіресе шексіз бір орталыққа шоғырланған билік, бір адамның ғана аузына қарап қалған биліктің адамзатқа қандай қауіпті екендігінің бір дәлелін сол Дэн Сяопин көрсетті. Бар болғанда ол өмірі өзінің мемлекетінен сыртқа шықпаған адам болып, жерге жаралған тек қана Ресейге, Москваға келіп, Сталиннің ғана қолын алып қайтқан Маузудоуның дүлейлігі мен топастығынан гөрі Дэн Сяопин 12 жас кезінде Францияда оқып қалған болатын. Ол қанша айтқанмен сол замандағы Францияны көрді, батыстық өркениеттің иісін мұрны сезді, иіскеді. Сондықтан да ол қанша айтқанменен ақ мысық, қара мысық, тышқан алса бәрі жақсы мысық деді. Яғни оған капитализмде, социализмде бәрібір болып, ол ең бастысы аш халықтың қарнын тойдыруды мақсат етті. Бірақ сол Дэн Сяопин бәрібір дара билеушілік түзімді, яғни сайтандық коммунистік жүйені жақтап қалды және оны ақтап қалды. Тура осы Си Цзиньпиннен кейінде егер билікке Қытайдың қандай да бір басшысы келетін болса, ол да осы Қытай компартиясын өлім аузынан Дэн Сяопин қосып құтқарып қалатын болса, онда ол шын мәнінде адамзаттың жеңісі деп айтуға болмайды. Екінші бір алаяқ айлакер Дэн Сяопин сияқты біреу билікке келетін болса, онда Қытай компартиясының темір тегеуріні әлі де ары қарай 1,5 миллиард халықтың соры болып жалғаса берсе, онда ол нағыз жеңіс емес. Бізге Си Цзиньпиннің тақтан кеткенінен гөрі кетпеген әлдеқайда қолайлы деп айтсам, әлдебіреулер бізді жақтырмай жамандап шыға келу бек мүмкін. Себебі Си Цзиньпин өзі небары 5-ші сынып және 7-ші сынып оқыған топас. Әрине ол тек жоғары билікке жағымпаздығымен және әкесінің ықпалымен келді. Ол сөйтіп сол замандағы қызыл екінші дәуірлердің, яғни әке шешелері компартияның соғысына қатынасқан, Маузудоуның айналасында болған, компартияның игілігін көрген екінші бір қоғам олар. Олар өмір бойы жас күннен бастап, қысқасы ішкен сиганына дейін бүкіл киген кешегі компартия бағы басырады. Сондықтан бұлар компартия десе жанын беретін екінші қауым, және бұлар байлықты да, қызықты да, қатынды да, тоқалды да сол компартияның арқасында алды. Яғни әкелерінің шексіз билігіне сүйене отырып, бұлар емін еркін ырғын шайқады. Шашты, оңды солды сермеді, қолын айға да созды. Сондықтан бұлар компартия үшін жанын беретін екінші қауым. Дәл қазіргі Гонконгтағы Сан Тивидің басшысы Чимпин өзін ақтап, кешегі Си Цзиньпинді тақтан тайдыру туралы саяси бюроның кеңейтілген жиналысын ашу туралы хатты мен жазбадым дегендің өзі Қытайда мәлім бір аңсаңдау болуы да мүмкін. Немесе бұл хатты Си Цзиньпиннің өзіне кімдердің қарсыласу мүмкін екендігін әдейі білу үшін жариялаған болуы да мүмкін. Қалай болмасын, Си Цзиньпин сияқты дүлей және батыспен ашық қарсылыққа шығатын, әсіресе Америкамен ашық жаулыққа баратын бұндай басшы шын мәнінде адамзат үшін пайдалырақ болар еді. Себебі Си Цзиньпинді орта жолдан тоқтатса немесе оны тақтан тайдырса, оның орнына келген басшы Қытайдың компартиясын аман сақтап қалу бек мүмкін. Ал Си Цзиньпин сияқты дүлейдің бола беруі, әсіресе оның Америкамен жауласуы ең соңында Қытай компартиясының өзін, тіпті Қытай мемлекетінің өзін империя ретінде тас талқан қылуы бек мүмкін. Сондықтан Си Цзиньпиннің билікте отыра бергені шын мәнінде адамзат үшін пайдалырақ. Яғни бұл жерде Қытай империясының тас талқан болуы адамзатқа пайдалы деп отырмыз. Білесіздер, тұтас Қытайдың қиыр шығысы ол кезіндегі бізбенен анау Алтай текті болып табысатын мәншүрлер, яғни туңғыстар. Туңғыстармен біз Алтай текті қауым болып арғы аталарымыз табысамыз. Оларда біз құсап айдар қоятын, ат үстінде көшпенді қалық еледі, нағашысын нікічу дейтін, ат, мал, жылқылардың аттарына айтын, құнажын, дөне жүн, құнан, байтал дейтін сөзіне де ұқсайтын осы мәншүрлер біздің алыс туысымыз еді. Қытайды үш ғасырдан артық билейміз деп ең соңында өздері қытайласты. Жапондар Қытайды жаулап алған кезде арнай Мәнчурия қуыршақ мемлекетін құрғанмен мәнчүрлерді коммунистердің қолына Сталин сатып берді. Қиыр шығысты жаулап алғасын, қиыр шығысты Қытайдың қолына өткізіп берді. Сол кездегі Қытайдың халықара мойындаған заңды үкіметі Қытай Республикасы, яғни Гоминданның үкіметіне тапсырып бермеген Сталин ең соңында Қытайды коммунистік жүйеге айналдырып шыға келді. Қалай болмасын, Си Цзиньпин тағында тұра бергені біз үшін қолайлырақ. Мүмкін ұзағырақ азап көретін шығар, бірақ қалай болмасын, бұл Қытай империясы бөлінбей
ыдырамай тұрған қалпында ол айналасындағы барлық елге жау, барлық елге қауіпті. Сол жаңағы Мәншурия сияқты одан бері қарай маңғұлдар, яғни Қытайдың өзінде ішкі маңғұл автономиялы өлкесі деген өлке бар. Ол жерде де 6 миллионнан 10 миллионға дейін маңғұл жасайды. Бұл күнде өзі олардың тек жеке куәлігінде ғана маңғұл деп жазғаны болмаса, ары қарай оларда тілін ұмытқан, ныспысын ұмытқан халық. Ал шын мәнінде Қытай болып кеткен екінші бір автономиялы өлке бар. Ол Гуанши, Жуанзу автономиялы өлкесі. Бұл жердегі Жуанзу деген, Жуан деген халық шын мәнінде оларда басы бүтін қытайласып кетті. Олардың бұдан бұрын иероглиф сынды жазулары бар еді. Біресе латыншалаймыз деп, біресе қайта иероглифті қалпына келтіреміз деп, қытайларда оларды сауатсыз халыққа айналдырып, ең соңында жұтып тыныштапты. Ары қарай Дайзу дейтін халық бар. Бұл Дайзу деген ұлт шын мәнінде Тайланд пенен бір ұлт. Қытайлар Тайландты Тай деп атағанменен Дайзуларды Дай деп ортасында иероглифтің бір таңбасын өзгертіп жіберді. Сөйтіп бір халық екі ат атауланып кетті. Мысалы Қытайдағы қырғыздарды Кыр қызы деп атағанмен Қырғызстанды Жер жисі деп атайды. Ананы Кыргыз деп, мынаны Жер жисі деп атаған Қытайлар Қырғызстанды Жер жисі тән деп, онда қырғыздарды Жер жисі дейді. Ал Қытайдағы Қызылсу Қырғыз автономиялы облысын Қырғыздар деп атайды. Құдайға шүкір Қазақстанды Хасакистан деп, ондағы қазақтарды Хасаки деп бір ұлтты бір атаумен атап отыр. Ал Тайландты Тай деп, Дайзуды Дай деп бір ұлтты екіге атап отырған тағы басқа. Ол жақта басқа да Изу, Буизу дейтін қаншама халықтарды Қытайлар жұтып алып, бұл күнде басы бүтін қытайландырып жіберді. Ары қарай Нинша Дүнген автономиялы өлкесі бар. Бұның бәрін айта берсек көп. Бұлардың барлығы ешқашан жаңағы Қытаймен бірге өмір сүруге құқылы да мүдделі де халықтар емес. Одан басқа Қытайдың өзі де тілі, жаңағы жасаған ортасы, дәстүрі, тіпті географиялық, антропологиялық шығу тегі тіпті ары қарай тексерсең гені бойынша да олар бір халық емес. Жер шарында 1 миллиард халықтың бір ұлт болу тіпті де мүмкін емес. Қытайдың Хуанху өзенінің солтүстігі, ары берден айтқаннан кейін Чаңжаң өзенінің солтүстігінің барлығы кезіндегі қытайланып кеткен, Қытайға мәжбүрлі бағынған немесе өздері барып Қытайдың сұлу қыздары менен жібегіне, яғни шай мен шайысіне алданған өзіміздің ғұндар мен көк түріктің тұқымдары болатын. Шығыс түрік, батыс түрік деп екіге бөлінгенде Қытайға бағынған шығыс түріктер бұл күнде солтүстік Қытайларын, Қытайдың солтүстік өлкелерінде жасайды. Бастарына ақ шыт тағып алып, біздің атқа мінген жігіттер басын шытпен таңып алған сияқты. Тура бастарын таңып алып, төбе-төбеде отырып айғайлап бірімен бірі айтысып өлең айтатын сол қытайлардың дарқандығы да ақ көңілдігі, аңқаулығы да осы кездегі біздің қазаққа келеді. Ал ондай дәстүр оңтүстігіндегі нағыз қара Қытайда жоқ. Солтүстігі, яғни әбден ассимиляцияға түскен өз туыстарымыз деп айтуға болады. Бірақ арадан мыңдаған жылдар өтіп кетті. Олардың туыстығынан гөрі соларды туыс емес деп мойындай салғанымыз әлдеқайда бекер. Себебі енді оларды мың жыл тозақтың отына жандырсаң да олар өзінің Қытай екендігін мойындап қана тұрады. Қазақпен туыстығын бізде айтпай, оларды айтпай ұмытып ақ кетейік. Қасіретті тарихымыздың бір парасы болып қалғаны қалған. Яғни Қытайлар ежелдің ежелінен айналасын айдаһар құсап жұтып, біртіндеп зорайып, біртіндеп үлкейіп келе жатқан мемлекет. Тек қана бір Қазақтың жоғалған жерін айтайық. Біздің ежелгі астанамыз сол Қытай қорғанының маңында, дәл қазіргі Моңғолия Республикасының астанасы Улан-Батырдың қасында Қарақұрым болатын. Ата бабаларымыз тасқа қойып сол жерде қалдырған күлтегін ескерткіші, жаңағы Тониоқы ескерткіші, Білге қаған ескерткіші деген мәңгілік ескерткіштер сол арада. Ендеше ол біздің астанамыз. Кем дегенде ол біздің ең шеткі шекарамыздың бір бөлігі. Ал бүгін айналып кеп жер жәннаты Жетісудың бір бөлігі болған Іле Қазақ автономиялы облысында Қытайға беріп қарап отырғанбыз есімізде. Қытайлар онымен ғана қанағат тұтпай, Балқашқа дейінгі жер біздікі деп отыр. Ендеше ең батыстағы Ақтау мен Атырауды, Ақтөбені ілкіне алып, мұнайымызды, қанымызды, газымызды сорып отырған Қытайды біз қайтып өзімізге қауіпсіз деп айтайық. Коронавируста Қытайды қауіпсіз елдің санатына қосып қойған Қазақстан билігінің миын түсіну мүмкін емес. Құдай бізге мүмкіндік беріп отырған жоқ. Болмаса Қытайды қауіпсіз елдің санатына қосқан шендінің миын ашып тұрып, басындағы баспа, маңқама, мима деп қолымызды тығып тұрып, шыжымдап тексергіміз ақ келеді. Әттең амал жоқ. Бізге бұйырған шендінің сыпыты осылай болып тұр. Советтік жүйеден қалған шенділердің көбі сол сыпыту, әлде жаңа қайдағы бір саясатқа қатысы жоқ мамандықтарды меңгерген, бар болғаны жоғары жақтың көңіліне жағатын адамдар екені белгілі. Коммунистік жүйе осылай. Олардың біліктілігі, мықтылығы халық жағынан, әрбір азаматтың қолындағы сайлау билеті жағынан шешілмегендіктен, ол тек өзінің жоғары басшыға бағынып және оның ыңғайын таба білсе болғаны ғана. Сол коммунистік жүйенің қорлығын ең көрген жер шарында бір халық болса сол қазақтар. Қызыл Қытайда, Қызыл Орыста бұл қазақты қаншама қырды.
Қызыл орыс қазақты, қызыл итқы бүргізді, қызыл аштан қырғызды, қызыл велет қойнында, қызыл қарғы мойнында деп айтылатын өлең жырларда содан шықса керек. Ал енді сол қызыл Қытайда бүгін үлкен өзгеріс болғалы тұр. Қалай болмасын, тек қана ши орнынан кетіп орнына басқа бір ши ма, ми ма, біреу қоңқия ма, Қытай компартиясын ажалдан аман алып қала ма, жоқ Қытайда шынында мәнде түбегейлі формациялық өзгеріс бола ма, оны бір Құдай біледі. Қалай болмасын, айналайын қазақ халқым, ертеңгі үлкен өзгеріс үшін бәріміздің дайын болғанымыз абзал. Біз мынау коронавирус туралы туу сонау жаңа жылдан бастап ойбай салып дабыл қаққанымызбен бізді естіген адам шамалы болды. Сенбегендер біздің YouTube, Facebook каналымыздан көретін болса, коронавирус Қытайлар қынадай қырылып жатыр деп біз қаншама дабыл қақтық. Ол заманда қазақтың шекарасы ашық болды. Шекарамыз ашық, төріміз ашық болды. Қытайлар қойнымызға да, қонышымызға да кіріп үлгірді. Әбден жұқтыратынды жұқтырып алғаннан кейін барып ойбай салып отырған бүгінгі сиқымыз мынау. Барымыздан айырылып, енді ойбайлап отырғанымыз жаңағы енді ақылды адамның ісі емес. Қайтеміз, болары болды, бояуы сіңді. Енді біз бүкіл халқымыз саяси сауаттылығымызды арттырып, қырағылығымызды, зеректігімізді арттырып, мына іргемізде тұрған алып көршілеріміздің ауанын бағамдағанымыз абзал. Мұнайдың соғысы тағы да кетіп бара жатыр. Трамп ызаланып отыр. Трамптың осы 4 жылдан бергі еткен еңбек зая кетті. Бүкіл Нью-Йорктағы жаңа биржасы, Нью-Йорктағы сток маркет тасталқан болды. 10 мың нүктеден төмен түсіп кетті. Мұнайдың бағасы құлдырауда. Саудия мұнайдың бағасын көтерейін демейді. Ал бүкіл Америкада қазір үлкен экономикалық дағдарыс, Америкада үлкен дағдарыс тұтас адамзаттық дағдарысты әкеле жатыр. Яғни соғыстың жаңа қылышы да жаңағы жарқырап тұр. Кез келген уақытта Америка мен Саудия, Америка мен Иран, Ирак, Америка мен Иран, Америка мен Қытай ортасында шайқас болып кету бек мүмкін. Ал Еуропаның өзі Американың 50-60 жылдық темір тегірінен құтылғысы келіп, ара тұра Қытайға қарап жақсаттанғысы келеді. Себебі Еуропа бір жағынан орысқа тәуелді мұнай мен газына, екінші жағынан өздеріне қашанда жымыңдап күліп қарсы алатын Америка сияқты ақыл айтпайтын Қытайға да мүдделі болып тұр. Ортада ешкімнің ақылын тыңдамайтын, жер жүзіндегі бүкіл мұсылманның жаңағы дінін, идеологиясын контролдап отырған арабтарың да бар. Ал ортасында не қарық болып мұсылман емес, не кәпір болмаған, не мұсылман болмаған, не мұнайының өзінің мұнайына, өзінің газына өзі ие бола алмаған, не жер асты байлығына, не жер үсті байлығына ие бола алмаған, таңғажайып не техникасы жоқ, не ілім, не білімі жоқ, не саяси сауаттылығы жоқ, таңғажайып бір момын бейуас, тойдан басқа қызығы жоқ, әншілерменен ырбақай жырбақайдан басқа қызығы таңсығы жоқ, телевизорында тек аңыраған ырбақай әншілер, қысқасы тамақ жасаса да сол ырбаң жырбаң әншілер жасайтын, саясатты да солар ақыл айтатын, тіпті сол әншілерің басшы болып қалалық, өкіметтік, республикалық билікті ұстайтын, ең надан, ең сауатсыз, ең топастарын әулие көріп табынатын қазақ дейтін момын қалып отыр. Біздің жағдайымызды бір Құдай өзі дұрыстамаса қиындау шын мәнінде. Құдайдың өзі сақтансаң сақтаймын дейді. Ал халқымыздың сиқымен сықпыты осы. Кезінде еврейлерді Египеттің перғауының құлдығынан құтқарып шыққан Мұса пайғамбар сол құл қауымның заманы өткісін деп жаңа құлдықты көрмеген Египеттерден, борборлардан таяқ жемеген жаңа қауым шықсын деп құмның ішінде 40 жыл жүріп апты екен дейді. Кешегі орыстың тепкісін көрген, немесе Қытай коммунистерінің тепкісін көрген күші күнде таланғандар орысты да Қытайды да өзіне ақырғанның бәрін Құдай табынып, Құдай деп табынып кететіндер билікте отырғанда мүмкін бізде тәуелсіз ойлаудан жаңағы мақұрым болармыз. Ал шын мәнінде тәуелсіз қоғамдағы тәуелсіз жастарымыздың сиқы қалай, ұлттық мүдде, олардағы патриоттық отаншылдық тәрбие қалай, оғанда көріп отырып жылап, еңіреп отырып жылағың келеді. Патриотизм атымен жоқ, ырбың жырбың 30 жылдық тәрбие, қуаныш, күлкі, тек ырбақай тырбақай, арзан күлкі, жаңағы тағы не деді жастардың анау кібиен дейтін бәлесі бар, ырбақай тырбақай, одан басқа ештеңке жоқ. Отанын қорғайтын жастарымыздың сиқы мынау, айналамыз толы жау мынау, қалың елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түсті өмірдің, жақсы менен жаманды айырмадың, бір қан бір май боп енде құртың деп еңіреп жылағаннан басқа не амалымыз бар? Бір ғана жол бар. Ол біріншісі Құдайға жағуға тырысайық. Құдайдың істе деген істеп, тиіл дегеннен тиылайық. Бірімізді біріміз сен ана сектасың, мына сектасың, сен ана чейхтің жолындасың, мен мына чейхтің жолын, мен ата бабамның тәңір діндемін, сен арабтың дініндесің деп алаламай, бейне батыстықтар сияқты діни ұстаным үшін бөлінбей,
Тек қана ұлт мемлекет мүддесі жолында біргетін бір саналы сауатты қазақ болуымыз мүмкін бе екен? Әттең бұл мәңгі бақи арман болып қалама. Батыстықтармен қаншама ұзақ уақыт араластық, олар ешқашан біреудің дінінде қақысы болмайды. Біреу христиан болама, католик болама, оның ішінде несториан болама, жоқ егуашы болама, олар үшін қызық емес. Тек ұлттық мүдде олар үшін маңызды. Мемлекеттің саяси бағыт-бағдары туралы талқыласады. Кез келген жай көшедегі картоп сатушы мен жер сыпырушы да мемлекеттің ең жоғарғы саяси билігі туралы сауатты түрде әңгіме айта алады және қолындағы билетін кімге беретінін жақсы біледі. Сол үшін де батыстықтар соңғы 3-4 ғасыр бойы кемелсіз, мінсіз дамып келе жатыр. Олардан ешқашан біздің Қазақтан шыққан сияқты ішіп қойған, жеп қойған, ұрдап кеткен парақорлар менен ченді шекпендер шыға қоймайтыны да содан. Сол батыстық жүйеге қалай ауысамыз? Бұл да бір үлкен әңгіме. Ал біреуі түріктің сектасында, біреуі арабтың сектасында болып кеткен, оның өзінде де мыңсан секта болған қазақтың қазіргі жастарының бар өнері мешіт жағалау, немесе бірімен бірі бас қосқанда бірін бірі көзге шұқып қалал өсек айту. Әрине бұл жердегі қалал деген сөз тырнақша ішінде. Себебі бір кезде біз сол қалың бірімен бірі сасық байпақты жуамыз ба, үстіне масық тартамыз ба деп мың жарым жыл дауласқан бейшара аталмыш мұсылман бауырларымызды өнер ғылым іздемейтінді, бұл дүниені тәркі қып тек о дүниені ғана ойлап кеткендерді біз сөйтіп бірін бірі жамандаған үшін халал өсек айтпаңдаршы деген болатынбыз. Сол халал өсек айтып, ілім білімнен жұрдай болып, шолақ балақ киіп, сақал өсіріп, не ең қарапайымы қарапайым операцияларда жасай алмай тұтас қазақ шетелге ауып кеткенде, Құдай өзі қорғайды деп барлық нәрсені бір Құдайға ғана тапсырып қойып, Құдай өзі бізге емтихан бер деп қолымызға қағаз қалам беріп, немесе емтихан беріңдер деп бізді мына планетаға жіберіп отырса, біздің өзіміз емтиханды Құдай жақсы біледі деп сол қалам қағазымен қосып Құдайға қайтарып берген жаман студент құсап отырған сияқтымыз. Шын мәнінде бізге сол батыстық либералдық еркін демократиялық көзқарас болмайынша біздің қазақ халқы оңатын жол көріп тұрған жоқпыз. Сан саққа бөлінген секталарда қазақты жарылқамайды, бірін бірі жау көрген сол сектанттардан қазаққа келетін пайда да аз. Қазақтың бір өзін саяси жолдармен мың сан жолға бөліп, діннің өзін мың сектаға бөліп қойып, әдейіге бірімен бірін арпалыстырып, ортасынан бір көсем шықпасын деп, соларды сансаққа бөлдіріп отырғанда бір сырлы хикметті күш бар. Ол күштің кім екенін біз де білмейміз. Бізге айту қазақтың басы бір жерге қосылмасын дейтін бір күш бар құсап сезіле береді. Саясатта да біреу шыға берсе, оны шпион, ол ананың кланы, мынаның кланы деп жамандаймыз. Екі қазақтың басы бір жерге қосылмайтын сойқан бір заманда жасап отырмыз. Ал бізді өстіп мыңсан сектаға бөліп қойып, біреуін орысшыл, біреуін қытайшыл, біреуін мәскеушіл, біреуін батысшыл, біреуін діннің ана сектасы, біреуін мына сектасы қып, айналамыздағы алпауыттар өзінің ұпайын түгендеп отыр. Ендеше сен қазағым қайтесің? Саяси сауатың мынау. Қытайда қазақ бар ма? Ойбай, ол жаққа олар неге қашып кеткен деп жүрген сорлы қазақтарды көргенде еңіреп жылағаннан басқа еш амал таппайсың. Ол жақтың қазағы тұтасымен қашып кеткен жоқ. Қашқан қазақ сол сталиндік заманда, жаңағы біз айтқандай, біріншісі Қызыл Орыстың қырғыны кезінде 16 жылы 21-22 ашаршылық кезде 31-33 сталинден 4,5 миллион қазақ қырылғанда, Лениннің өзі 2,5 миллион қазақ қырғанда, Таймановтың соғысы кезінде ары қарайғы бүкіл зиялы қауымды қырып тастағанда албан қарқара көтерілісі кезінде барған қазақ, ол қазақтың өзі сол тұтас Қытайдағы қазақтың 10%-ына жетер жетпейді. Ал ол жерде қазақ өзінің 77 әкебасының ата бабасының жерінде отыр, сол жерді ұстап отыр. Ең қысқасы күні кеше Ташкенде біздің жеріміз еді ғой. Абылайдың өзі Орынбол деп, бұл күнде Орынбор атаған сол жерде біздің орнымыз емес пе еді? Ал Абай атамның жайлауы мен қыстауы бұл күнде Ресейдің жері болып отыр. Сен сол жерде қалған қазақты сен қашан қашып кеттің деп кінәлай аласың ба? Ал басқасын айтпай ақ қояйық, мына тұрған қырғызға да қанша жер бердік, өзбек өз ағам деп қанша ауданымыз бен облысымызды кесіп бердік. Былайынан қарабалпақ болып өзіміздің бір тайпамыздан тағы айырылып қалған жоқпыз ба? Ары берсін, айта берсен, ту сонау Украиндағы қырымдарға дейін біздің өз туысымыз еді. Солардың бәрінен айырылып, дал-дұл болып, тасталқанымыз шығып отырғанымыз осы. Түбі бір түркі түгел болама дегенде, бұл қазақтың өзі бүлгінде тасталқан болып отыр. Ендеше, мынау айналаңдағы империялар бірімен бірі қақтығысатын болса, сен айналайын қазағым күнің қалай болады? Менің бүгінгі айтайын дегенім осы. Америка соғыс бастаудың аз алдында тұр. Оған себеп Иран немесе Ресей болмақшы.
немесе Сирия соғысы ушығады, немесе Иран-Ирак ортасында соғыс шығады, немесе Ауғандағы тәліптерді қолдап отырған Қытайға қарсы Америка Ауғанстанға қайта оралады, немесе Тайвань бұғазына бір от тастайды, немесе Қытайдың оңтүстік теңіздегі өтірік аралдарының тасталқан шығару мүмкін. Әлемдік ірі дағдарыстардың кезінде қашанда соғыс болады? 2009 жылғы дағдарыс міне 11 жыл болды, одан бері соғыс болған жоқ. Ал міне 2020-дағы үлкен дағдарыс тағы да бүкіл әлемнің экономикасын тасталқан қып тұр. Қытайдың қолымен жасалған Chinese virus, яғни Қытай вирусы міне олда кеңірдегімізден қысып тыныс алдырмай отыр. Ажалымыз соғыстан бола ма, Қытайдың вирусынан бола ма, бір Құдай біледі. Ендеше қазағым, әлгіндегі сөзге қайта ораламыз. Тәубемізге келейік. Әркім өзіміз нанған сеніміз бойынша бір Құдайға жақындауға тырыса түсейік. Мүмкін болса, Құранның өзін парақтап ашып, Құдайдың өзі бізге берген сол қасиетті кітапты оқып, неміз жақты, неміз жақпай қалды, не үшін сорладық деп сол ақиқатқа қарай тырыса түсейік. Және батыстың үлкен саясаткерлерінің ілім-білімін оқып, Еуропа мен Америка неге сара жолға түсті, соны да бір сараптап ойланып көргеніміз әлдеқайда абзал. Коммунистердің бізге өтіріктен үйреткен жалған тарихынан арылып, қызыл жүйенің өтірік қызыл өтіріктерінен арылып, таза адамзаттың дүн тарихына өткеніне үңіліп, болашағымызды бір бағдарлап көрейікші. Әрине, түрікте бізге жау емес, арапта бізге жау емес, бірақ дәл осындай қысылтаяң сәтте түрікте арапта қасыңнан табылғаны тым сирек. Әрине, тарихта болды, бірақ тым сирек. Қазақ, өзіңді өзің ғана құтқарасың. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос деп сөзімді аяқтағым келеді. Егер бүгін шаршап қалмасақ, түнде интернеттің жақсы кезінде тағы да тікелей эфирге шығуға тырысамыз. Сіздермен бірге Серікжан Біләшұлы. Тіркелмеген, тіркелмейтін, ешқашан тіркелмейтін нағыз ата жұрт еріктілерінің бір мүшесі ретінде сіздерден өтінетініміз. Міне дәл қазір 571 адам тыңдап отыр екен. Егер тыңдап отырғандарыңыз рас болса, дауыс сапасы жақсы болса, онда бір-бір лайк басып жіберіңіздер, комментарий жазыңыздар, біздің каналды бөлісіңіздер, жора жолдас дос жарандарыңызға жеткізіңіздер. Сау болыңыздар, амандықта жүздесейік.